Сенің алып отқан жалақын ол наркотик. Неге? Өйткені адам 8 сағат бойы жұмыс істейді да, оған сол ыңғайлы жалақысын алады, белгілі бір міндеттерін атқарады, сонымен бітті, дайын жалақысы жүреді. Иә? Көп кәсіпорындарға мықты мамандар қажет. Неге? Өйткені олар кәсіпорынға үлкен пайда әкеледі, үлкен жетістіктер әкеледі. Бірақ адам бір жерде жалақыға жұмыс істейді да, өзінің армандарын ысырып қояды. Басқа біреудің армандарын орындайды, иә? Және де тәуекелге бару қаупі, ол көп адамдарды қорқытады. Ертең қалай ақша табам, мүмкін бизнесім жүрмей қалады, мүмкін осындай болып қалады. Иә, онсыз болмайды. Бірақ та осындай тәуекелділік сізге үлкен табыс әкеледі. Сол үшін қорықпау керек, тәуекелге бел буу керек. Және де өзінің қандай арманым бар, соған жету үшін әрдайым тәуекелге де бара білу керек. Жақсы іскет, сау саламат, іске сәт. Менің бизнесіме шақырамын. Менің бизнесім жасап жүрген алдын ала 100% тәуекелділігі, қаупы бәрі есептелген. Бұл жерде банкрот болмайтындай. Яғни сізге таптырмас осындай бизнес түрі бар. Және де оның пайдасы да өте жақсы, үлкен табысқа жетуге болады. Іске сәт.